мен зорға ашып болған. Қазір классиктің балаларын ол жерде айттым. Түсіп кеткендер. Оны жасап береміз деп келіп тұрған. Міне, мына жер. Менің қақсаған болғанша бұл. Мен қараңыз. Ең бірінші осы үйге келгенімде, документ бітіріп келгенімде, мен осы жерде қарауыл кісіге айтып кеттім. Маған айтсаңыз болды істетемін дедім. Мына жер дедім. Ана жерде қазір шешілген не бар? Мына шешілгенді. Жөндеміз жер дедім. Одан кейін мына анау енді соқтан тезіліп қалмаған шығар? Сынған ғой, жұмыс құрылыс болды, сынды оған. Сынбай әкеп болған жоқ, сындырып деді. Енді не болғаннан кейін сынады ғой деді. Бірақ ауыстырып бермейміз деді ғой. Мен жасап беремін дедім, оны жасап беремін. Ауыстырып бермейміз дедіңіздер. Одан кейін мынау міне. Мына жерге жетпей қалған. Одан кейін мынау енді қидалып ашылады. Енді өзінің резинасынан, нетінен деді. Атке зимний, летний деген варианттан бұл. Мынандай нелер болу керек, мына жерде жоқ. Одан кейін мынау қиналып ашылғаны мынаның бәрі неғып кеткен, қараңыз. Желінген. Бір. Ана жерде жоқ. Одан кейін. Мынаның бәрі, бағанағы портреттен алқа-салқа шығып жатыр. Қараңыз. Алқа-салқа шығып жатыр. Міне қазір жөндеп жатыр. Міне мынаудан түртпей қараңыз. Міне. Алға. Одан кейін міне. Мынау зорға ашылып, зорға жабылады. Қараңыз. Мына есік. Одан кейін мынаған неғып болған еді, құрылыстың несі ғой, проектісі. Ол ма? Одан кейін мына жерден су кетіп жатыр. Кеше су кетті деді. Сондықтан жаңағы сантехник біздің тұрғын дедім ғой, үй тұрғыны. Сол кісі айтты. Отопление өзі. Бұл жоқтығын. Сөйтіп айтты, мына жер деді. Мына жер деді, сізден су кетіп жатыр деді, астын кетірдіға. Содан кейін деді, мынаны кесіп тастауымыз керек деді. Тоқтатыңыз деді. Егер тоқтатпасақ, мынаның бәрін алу керек деді. Мынаның бәрін қопарып. Содан кейін мен айттым, онда точно не ма деп сұрадым ол кісіден. Сантехник жағы біздің өзіміздің тұрғын. Ең соңғы жаңағы сол кісіге бәрін лақтыра берді ол кісіге. Сол кісі айтып, ол кісі айтты. Тұрғын емес, сол кісі сантехник. Сантехник біздің тұрғын. Көшіп келіп жатқан жер, бірінші этаждан алған. Жол жауап береді бәрін сол. Менің уақытсын ақшасын алған сол істейді. Кемге түспей бәрін істеп береді. Неғып жатыр деді, кетіп жатыр сізден. Сондай беріп елге немін тимесін. Зияның тимесін. Мынаны жапсаңыз жабыңыз дедім. Жабып қойыңыз дедім. Сонымен әлі тұрмын, әлі жүрген жатыр, білмеймін ол кісі. Кетіп жатқан апке кепсін де кепкенен жасап берем деп отырмын ғой, мен естимін сіздерді кішкене түсінсеңіздер. Қашып кеше айттым ғой сізге, кеше саған айттым. Кеше сіз айттыңыз, ауыстырмаймыз дедім. Мен Мұрзаның өзі айтты, ауыстырып бермейміз дедім. Түгіл қопарың керек, отшы жаман әдемдер білдіртпей әдемдер жасап берем деп айттым ғой, кеше түсіндір сізге. Білмеймін. Енді бері келіңіз. Мынау менің өзімнің жаңа квартира. Енді мынау менің, мынау жабылмайды да не ашылмайды. Бұл ісініп кеткен, бұл жақта бірнеше үй адам тұрмағаннан кейін, жылу болмағаннан бұл ісініп кеткен дейді. Мына, ісініп кеткендер. Жарайды. Енді менің жыным айтатын мыналар мына. Әр пәдеде осындай. Квартирада осындай. Неге үстіне шығып кетеді плинтустың үстіне? Әпке, ол үстіне әдейі специально осылай істегенбіз, үстіне шығады. Неге? Үстіне шығады. Неге? Сол әдемі болсын, дұрыс болсын. Дұрыс вариант маған осылай болды, мен осылай істедім әпке. Одан кейін мына есіктің несін бәрі жетпейді ғой. Қараңызшы мына. Кухнядан келетін май, мен естимін әпке. Ертең кілем төсейсіздер, деген төсейсіздер ашылмайды. Кухнядан келетін май, мына залға да келіп бар бөлмеге кетеді. Мен мынаны жабыстырып қалай қоямын әпке, ертең кілем төсейсіз, не төсейсіз, соны ашылмайды да есіктен тағы шығады. Мына жерге түсемеймін ғой, мен осындай жағдай. Осындай болған, мен мынаны төсеп едім деп басқа үйлерде, мына есігім ашылмайды. Әке, енді порог туралы мен енді өзім пікірімді айтайын. Порогты бұл жерде ше, менің ойым, менде де үйде не тұр? Мынандай прямой тұр. Өйткені менің балаларым үйде бар. Анау газ не шығатын болса, бұл тез не культивациясы өту керек, ол дұрыс нәрсе. Біріншіден ше. Екіншіден, анау порог болғаннан кейін одан бір нәрсе аттап өту керек қой. Бұл деген мен жеке пікірім. Мен де үй соққам, өзім үйім ше. Мен деген мияқтағы кем-кетік нәрсесін мен көріп отырмын ше. Мынандайға мен деген ойлаймын, мынандай не болған дұрыс бол ше. Мынау неге шығады деймін мен үстіне. Плинтустың үстіне неге шығады? Осы вариант дұрыс болды. Именно сізге не үшін үйтіп атқаныңызды әпке мен түсінбедім. Бұл нормально тұрған нәрсе ғой. Одан кейін ана жағы балконның несі де жаңағыда қиналып ашылады. Мынаны кіреді сондай. Келесі пәтерді көрейік. Келесі пәтерді көргенде менде кілт жоқ, мына кісілерде жаңағы қарауылда, ол қарауылына келіп қалды. Сіздерді көрсетейікші.
Мен бар адамдардың көрсетейін. Иә. Мен ана 37-ні маған тауып берсінші, 37-ні білесің. 37. Қай жерде? Патер. Бірінші патер. Ана Алекке барып келші, диск алып келші. Маған қоған көрсеттір, әлі сен маған звондап, сен маған бүйтесің деп міне. Мынау басшы сымақ. Шалқасына түсіп тұр, адам құрлы көрмейді. Шыбын құрлы көрмейді адам құрлы. Шалқасына түсіп кереметтерін машинаға мініп келгенде біледі енді көздері анау мұрындарының шүйірі бар. Жетеді. Мынаның бәрі салқа қалай біз қалай келеміз көз? Бәрі бос тұр. мусоркалар. Аналар бекітілмеген, мен жақтаған. Неге жерсеңші маған WhatsApp-қа. WhatsApp-қа жерсеңіз маған. WhatsApp-қа. Міне бірінші мияқтан бастайық, ә? Мияқта не проблема? Бұяқтан Міне суақтан мұ? қуақтан бұл жерде. Мына жерден өтіп кеткенде реттеп шығады. Пластик мына жерде сынып кеткен. Мына жерде мына сынып кеткен. Мына жерде ашынды ойып сұғып. Мына еще жылып жатыр осы жерде. Мына стенада тұрамыз. әрқайсысынан бір минус бар. Мына минус бар ма? Жоқ бар. Мына пластигін ашыла ма? Пластик ашыла ма? Жақсы? Мына жігіттеден бар ма? Жоқ бар. Үшеу көте болмайды ме? Сізде жоқ біреу. Сіз осы екеуі көліңіз сола ма пәтеріңізге? Енді пока сын аяқ сын тұр. Ауыстыру керек онда. Ертең бәрі ауыстырғанмен бәрі қиратады ғой бәрі. Дұрыстап Көңіліңіз сола? қатты толмайды. Қатты толмайды деймін. Қанша төлейсіз айына сіз осы пәтерге? 70 мың. Әпке, сіз қанша төлейсіз? Мен осы пәтерге? 90 мың төлеймін бұл пәтерге. Сіз 70 мың, сіз 90 мың, сіздер еще өздеріңіздің анау үйлеріңіз арендада тұрасыздар, иә? Арендаға сіз қанша төлеп отырсыз? Арендаға 50 мың теңге төлеп отырмын. Сіз? Мен 93 төлеймін. Міне, иә, кәдімгі несі бар, отоплениесі бар, бәріне. Суы, мусоры. Енді осы.